Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретін едіңіз. Осыдан бірнеше ай бұрын қызды өлтіріп, денесін мүшелеп кесті деген Ержан Траевқа қатысты сот отырысы өтті. Айыпталушы орындығында отырған азамат алғашқы сөзінен тайып, өз кінәсін мойындамай отыр. Орталық Қазақстан жер қойнауы қатты пайдалы қазбаларға өте бай. Бүгінгі таңда 60-қа жуық кен орындары толық зерттеуді қажет етеді. Елбасының тапсырмасымен Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында шаһарымыздың орталық көшелерінде жылу құбырлары қайта жөнделуде. Нәтижесінде 4 учаскеде 150 мың гигакалорий жылу энергиясы үнемделеді. Осыдан бірнеше ай бұрын қызды өлтіріп, денесін мүшелеп кесті деген Ержан Траевқа қатысты сот отырысы өтті. Айыпталушы орындығында отырған азамат алғашқы сөзінен тайып, өз кінәсін мойындамай отыр. Еске салсақ, Ержан Траев 26 жастағы Аяулы Сүлейменованы өлтірген үшін айыпталып отыр. 26 жастағы қыздың өлімінде күдікті деп танылған Ержан Траев сот отырысында кінәсіздігін айтып, алғашқы берген мойындау сөзінен тайды. Қорғаушысының айтуынша, жігітке тергеу кезінде полиция қызметкерлері қысым жасаған, бірақ жүректері қан жұтқан марқұмның жақындары болса, азаматты қатаң жазалауды сұрайды. Мен өзім ойлаймын, енді өлтірсе де тастап кетуге болады ғой енді. Жоқ, неге ондайға бөлшек дегеніне жүрегіміз батады да, сол жазасын мен өзім ойлаймын, сот жақсы береді деп ойлаймын, білмеймін енді. Басқа ештеме айта алмаймын. Қаланың оңтүстік шығыс ауданында тұрған Аяулы Сүлейменова мамырдың 6-сы күні із-түссіз жоғалған болатын. 3 күннен кейін қыздың мүшеленген денесі үйінің маңындағы құдықтың бірінен табылған еді. Ал кесілген қолы мен аяқтары өзге жерлерде шашылып жатқан. Күдікті деп танылған Ержан Траевтан әуелі куәгер ретінде жауап алынды. Себебі азамат Сүлейменованың пәтерінде бөлме жалдап тұрған көрінеді. Бірақ тергеу барысында айыпталушының кінәсі толығымен дәлелденіп, кейін тергеу абақтысына қамалды. Сулейменова с целью сокрытия следов преступления предварительно взял в кухонной комнате два кухонных ножа, начал отделять ту еще Сулейменову ее части тела, а именно голову, ноги, руки последние, который положил в полиэтиленовые пакеты, зашел в комнату Сулейменова и на шкафу взял неустановленный наследственный чемодан. Там же взял спортивную сумку черного цвета. Далее вернулся в дальнюю банную комнату и положил туловище неустановленный наследственный чемодан. Голову и ноги положил в спортивную черную сумку, а руки в полиэтиленовый пакет черного цвета. После Трая взял в руки неустановленный наследственный чемодан и спортивную сумку черного цвета, в которых находились расчлененные части тела Сулейменовой. Вышел из квартиры, далее направился расположенный около жилого дома номер 15 по улице Язева города Караганды колодец, куда он выбросил содержимое неустановленного наследственного чемодана, то есть туловище Сулейменовой и спортивную сумку черного цвета с головой, ногами последней. Затем Трая закрыл верх колодца крышкой и пошел в сторону автобусной остановки поликлиника, расположенного по проспекту строителей города Караганды, где по пути своего следования выбросил около трансформаторной будки неустановленный следствием чемодан. Кейін азамат қаза болған қызбен пәтер ақысы үшін ұрысқанын мойындады. Жанжал барысында баспананың иесін соққыға жығып, өлтіргенін айтады. Бұмен тоқтамаған жігіт аяулының денесін мүшелеп, кесіп тастаған. У него произошел конфликт с потерпевшей. В ходе конфликта из-за денег, получается, он, как он дословно говорил, что она у него забрала удостоверение, он снова выхватил у него удостоверение и стал уходить. В это время Сулейменова потянула его за кофту, и он оттолкнул ее, она ударилась головой о стену. Бірақ сот отырысында күдікті полиция қызметкерлерінен қысым көріп, өтірік айтуға тура келді дейді. Сөзінше 26 жастағы бойжеткенді қарызға ақша алған өзге біреу өлтіріпті. Сот отырысы әлі де жалғаспақ, ал қайтыс болған аяулы мамырдың 9 күні ұзатылуы тиіс еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда жас жігіт өзінің үйлену тойында қайтыс болды. Той кортежі Қарағанды Балқаш тас жолында апатқа ұшырап, күйеу жігіттің өмірін жалмады. Ал көлікте отырған қалыңдығымен BMW маркалы машинаның жүргізушісі түрлі жарақатпен ауруханаға түскен. Сағатына 120 км жылдамдықпен жүрттеген 25 жастағы азамат шартты түрде 2 жылға сотталды. Істі қараған Фемида өкілдері жігітті қатаң жазаламағанын, оның зардап шеккен отбасыға өтемақы төлегенімен түсіндірді. Оның үстіне өз үйлерінің тойында ажал құшқан жол патрульдік полиция қызметкерлерінің жақындары күдіктіге жеңіл жаза тағайындауды өтінген.
Орталық Қазақстан жер қойнауы қатты пайдалы қазбаларға өте бай. Бүгінгі таңда 60-қа жуық кен орындары толықтай зерттеуді қажет етеді. Сондықтан да табыс көзін ашып, инвесторларды тарту қажет. Бұл жергілікті халықтың жұмыссыздық деңгейін азайтады. Аймақ басшысы Мұхаммед Әбдібеков кезекті әкімшілік жиында қызметкерлерге осындай тапсырма берді. Қарағанды облысы өнеркәсіптік кен орындары бойынша елімізде алдыңғы қатарда тұр. Бүгінгі таңда индустриялау картасы бағдарламасы бойынша бірнеше жобалар жүзеге асып үлгерген. Айта кету керек, Жаңарқа ауданындағы көмірді алу және өңдеу бойынша Жалын кен орны, сондай-ақ Шет ауданындағы темір рудасын байытатын ошақтар мен Ақтоғай ауданындағы Пустынное тау-кен металлургиялық кәсіпорны да осы жобалардың жемісі. Соңғы өндіріс ошағы алтын қорын зерттеумен және алумен айналысады. Дәл қазіргі уақытта ағымдағы жарты жыл ішіндегі лицензиялық келісімшарт жасасқан кен орындары жұмыс жасауда. Ал келісімшартты толықтай аяқтамай, кен орнын ашық тастап кеткен кәсіпорын иелерімен алдағы уақытта келісімшарт жасалмайтын болады. Қазіргі таңда облыста кеңінен таралған ортақ пайдалы қазбалар бойынша 64 келісім шарт жұмысы жүргізіліп жатыр. Ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап аталмыш қазбаны сәйкесінше зерттеуге және пайдалануға беруге конкурс жарияланды. Оның жеңімпаздарынан бюджет қорына түскен қаржылық бонус бүгінгі таңда 7,5 миллион теңгені құрап отыр. Сондай-ақ кәсіпорын алдағы уақытта мемлекеттік бюджетке дәл осындай мөлшерде жыл сайын әлеуметтік төлем ретінде қаржы аударып отырмақ. Аталмыш конкурсты өткізудегі іс-шараны жүзеге асыру бюджет қорын ұлғайтуға көп септігін тигізді. Әсіресе кен орындарына шетелдік мамандар мен қаржыгерлер қызығушылық танытуда. Айта кету керек, аймақта минералды шикізат базасының кеңейту жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда аталмыш бағыт бойынша геологиялық зерттеу жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Дәл осындай шаралар енді Балқаш Сарышыған территориясында да қамтитын болады. Осыған байланысты облыс әкімі Нұрмұхаммед Әбдібеков қол астындағы шенеуніктерге бірнеше тапсырма берді. Қазба байлықтар орталығы аталмыш аудандарда бос кен орындары бойынша қажетті ақпараттар мен мәліметтерді сәйкесінше аудандар мен қала әкімдеріне бере отырып жұмыс жасауы қажет. Және барлық әкімдерден айтылған тапсырмаларға бейжай қарамай белсенділік танытуын сұраймын. Аймақ басшысының айтуы бойынша бүгінгі таңда шетелдік инвесторларды тарту маңызды болып отыр. Себебі кен орындары мен пайдалы қазбалар жұмысы халық игілігі үшін пайдалы болмақ. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Елбасының тапсырмасы мен Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында шаһарымызда орталық көшелерінде жылу құбырлары қайта жөнделуде. Нәтижесінде 4 учаскеде 150 мың гигакалорий жылу энергиясы үнемделеді. Жобаға 2 миллиард 7 миллион теңге бөлінген. Жөндеу жұмыстары қазанның аяғына дейін жалғаспақ. Жылу құбырлары Гогольден бастап Ерубаев көшелерінде жөнделсе, ал Әлиханов, Ленин және Гастелло көшелерінің аралығында құбырлар батыста қолданылып жүрген жаңа технологиямен атқарылуда. Онда тұрбалар жерге бірден төселеді, үстіне топырақ жауылып, плитаға қойылады, беті асфальтпен жабылады. Бұл жерге бұрын реконструкциялық жұмыстар жасалған жоқ, тек апаттық жағдайда ғана жөндеу жүргізілген. Енді темір арқа және НС система мердігерлік компаниялар жұмыс істеп жатыр. Бұл бағдарлама Қарағандыда алғаш рет орындалуда. Осы тұрбалары арқылы қаланың орталығындағы 385 тұрғын үйге жылу жіберіледі. Бүгінде Пришахтинскідегі жұмыстар да бітуге жақын. Келесі жылдары Майқұдық пен оңтүстік шығыс ықшамаудандарында қайта жөндеу жүргізіледі. Биылғы жылы 4 шақырым 123 метр құбыр жөнделеді. Келесі жылы 3 шақырым 600 метр жоспарлап отырмыз. Осылайша жылда құбырларды ауыстырып отырамыз. Құбырларды шіруден сақтау және жылуды үнемдеу үшін арнайы материалдармен қапталады және 10-15 жылға дейін жарамды болады деп күтілуде. Сондай-ақ ақауы бар орындарды тиісті құрылғылар көрсетіп тұрады. Қыркүйектің 30-ына дейін монтаждық жұмыстар жасалады. Одан кейін шұңқырларды жауып, асфальт төсейміз. Қазанның 15-іне дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Реконструкция жұмыстары заманауи үлгіде атқарылғандықтан жылу беретін компанияға да, халыққа да тиімді болмақ. Жаз бойы айналма жолдың азабын тартқандар қыс айларында жылы үйде рахатын көрмек. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ислам дінінің бес парызының бірі қажылыққа бару. Қағба мен онда қасиетті жерлерге құлшылық ету мақсатымен биыл облысымыздан шамамен 80-нен астам адам үлкен қажылыққа аттанбақ. Сол себепті Қарағанды облыстық орталық мешіті барша ниет еткендерге арнап семинар өткізді. Асыл дініңіздегі үлкен парыздардың бірін орындауға ниет еткендерге мешіт қызметкерлері ислам дінінің ұлылығын, оның ішінде қажылықтың ғибадаты мен мән-мазмұны жайлы сыр шертті. Бұл жөнінде имамдар хадис шәріфтермен көркемдеп жиналған көпшілікке уағыз насихат жүргізді. Алла алдындағы құлшылықты орындауды мақсат тұтқандар өздерінің көкейінде жүрген сұрақтарға жауап ала алды. Кімнің маңдайына қажылыққа бару жазылған болса, иншалла ол адам қанша жерден мен шамам келмейді дегенмен Алла соған нәсіп қылады. Кімге Алла Тағала нәсіп қылмаса, оны ол нәсіп қылмаса, ол адамға Алла Тағала ол адам қашы байып тұрса да ол адамға нәсіп қылмайды. Шараға қатысқан қажылар қауымдастығы өкілі орын алатын қиыншылықтар барын ескертті. Оның сөзінше, жыл сайын қажылыққа аттанушылар санын қысқарту бойынша бүгінде елдер арасында келіссөздер жүргізілген. Себебі әлемдегі ең үлкен құлшылық орны саналатын Меккедегі Әл-Харам мешітін кеңейту жұмыстары 4 жылдан бері өткізіліп келе жатқан көрінеді. Құрылыс жұмыстары үлкен көлемде өткізілген соң, онда баратын мұсылмандардың адасу қаупі барын ескертті өкіл. Тағы бір назарға іліккен жайт, Сауд Арабиясына аттанатын рейстерге өзгерістер енгізілген. Еліміз аттанатын жолаушылар биыл тікелей Алматы қаласынан жол жүретін болады. Қасиетті орынға тұңғыш рет аттанғалы отырған жолаушыларға сәт сапар тілеп бағыт берген сауабы мол салиқалы жиын соңы сәлделі имамның батасына ұласты. Алла Тағала қажылықтарымыздың қабылдығын оңынан берсін. Ұлы пайғамбарымыздың дұғасын қабылдағандай баршаңыздың дұғаларыңыз қабыл болып, шаңырақтарыңызға елімізге аман-есен оралыңыз. Бұл орталық мешіттің мүфтиятының тапсырмасымен өткізіліп жатқан семинар. Бұның алғашқы мақсаты мынау биылғы қажылықты біріншіден жар ету, екіншіден мына бара жатқан адамдарды бастарын қосып, сұрақтарына жауап беріп, түсініктеме беріп, және де мынау алдағы өзіміздің келе жатқан қасиетті құрбан айтқа дайындықтың бәрін халыққа түсіндіріп жеткізу. Биыл қажылықты өтеуге республикамыздан 4500 адам аттануға ниет білдірген. Мұсылмандар үшін қасиет саналатын Мекке мен Мәдина қалаларына қазақстандықтар 42 айының 10-шы жұлдызында Алматы қаласынан аттанады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымызда 336 діни бірлестік тіркелген. Ислам, христиан және басқа да түрлі діндерді насихаттайтын бұл ұйымдар тек тіркеуден өткеннен кейін ғана өз жұмыстарын жүргізуде. Ал 2011 жылы қабылданған жаңа заң экстремизм мен терроризмнің алдын алуға жаңа мүмкіндік берді. Бүгінгі таңда діни бірлестіктермен бірігіп жұмыс жасайтын кеңес құрылған. Облыс бойынша 41 үгіт насихат топтары да халықтың діни сауаттылығын ашу үшін жұмыстар жүргізуде. Олардың қатарында дін саласының мамандары, теолог ғалымдармен бөлек үкіметтік емес ұйымдардың да өкілдері бар. Мамандардың айтуы бойынша бұл тек үкіметтің ғана емес, бүкіл қоғамның мәселесі. Миссионерлік жұмысты реттеуде басқарма құзыретіне кіреді. Қазіргі таңда Қарағанды қаласында 56 шетелдік дін өкілдері жұмыс жасайды. Олардың 99% Рим католик шіркеуінің ғибадатын ұстанған. Мемлекеттік тарапынан олардың ішкі жұмысына біз ешқандай кіріспейміз. Біздің қоятын оларға талабымыз жаңағы заң жүзінде жұмыс істеп, заң бұзушылыққа бармау. Ал демалыс күндері өткен денсаулық фестиваліне өзге мекемелермен қатар спидті емдеу орталығының қызметкерлері де атсалысты. Ғасыр дертінің алдын алу мақсатында қауіпті инфекцияны жұқтыру мүмкін деген жандар тегін тексеруден өтуге мүмкіндік берілді. Қарағанды облысында аталмыш аурумен ауыратын 4000-нан астам адам тіркелген. Спид инфекциясынан күдіктенушілер арнайы қаралатын болса, біраз уақытын жоғалтуға тура келеді. Шара аясында пациенттер жедел тесттен өтіп, 10-15 минуттың ішінде нәтижесін біле алады. Сонымен қатар аты жөндерін ешқайда тіркемей-ақ, тиісті құрылғылармен тегін тексеріледі. Дәрігерлерге бір күннің ішінде 100-ден астам адам қаралған. Денсаулық фестивалі күнде облыстық спид және саламатты өмір салтын қалыптастыру орталықтары шағын акция өткізуде. Одан әр адамның өзін-өз денсаулығын сақтауға үндеу және аурудан алдын алу шаралары қарылуда. Бізге келген жандар болса, қажетті көмек көрсетеміз. Сонымен қатар жиналған қауым орталық алаңдағы жылжымалы флюорография құрылғысына кезекке тұрып қаралды. Ал кейбір жандар ақ халаттыларға ағзадағы қан құрамын қан қысымында тексертті. Осынау акция күнделікті тірліктен қол тимейтін халықтың денсаулығын анықтауға септігін тигізді. Денсаулық сақтау бөлімі өте жақсы қызмет көрсетіп жатыр. Бұл кез келген халыққа, кез келген адамзатқа өте керек нәрсе. Бұл өте
бір сөзбен айтқанда бұл осы облыс деген жақсы ұйымдастырылған шара. Бұл халыққа қажет. Күнделікті осылай болып тұрса артық болмаса негізі. Денсаулық фестивалінде түрлі спорттық ойындар ойнатылып, өнерпаздар өнер көрсетті. Шараның негізгі мақсаты профилактикалық жұмыстармен қатар салауатты өмір салтын қалыптастыру дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарев, Олжас Қамбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. АК-159-да 17 түзеу мекемесінде жазғы спартакиаданың жабылуы болып өтті. Онда жазасын өтеушілер спорттың 5 түрінен сайысты. Сайысқа 100-ден астам адам қатысқан салтанатты шарада сайыс жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар тапсырылды. АК-159-да 17 түзеу мекемесінде түрмедегі туберкулезбен ауыратын жандар емделеді. Мұнда емделушілермен қатар ұзақ мерзімге қалатындар да бар. Осынау жандардың арасында өткізілген турнир мәресіне жетті. Таңат Қонақанов 1-ші жасақтың жетекшісі. Бұл топ футбол-волейбол ойындарынан 1-ші орында жеңіп алды. Былтыр да осы уақытта 1-ші орын алғанбыз, осы біздің 1-ші жасақ. Биыл да 1-ші орын алдық. 1-ші орын үшін міне осы футбол үшін 1-ші орын алдық. Бірінші орын волейбол үшін алдық. Соның міне общий команданың дейді, бүкіл команды бойынша, бүкіл осы мекемен командалар бойынша осы телевизорды ұтып алдық. Шілденің 16-сында басталған дәстүрлі жазғы спартакиада тамыздың 28-іне дейін созылды. Біріншілікте шағын футбол, волейбол, үстел теннисі, дойбы, шахмат, 5 спорт ойындары ұйымдастырылған. Амбулаториялық және стационарлық бөлімдерден турнирге 5 жасақ команда қатысып сайысты. Түркілі зона, емделетін зона, түрлі республикадан келетін. Ол республикаға отқан емделіп сосын босап шығады бізден, басқа мекеме кетіп, сонда кейін мекеметтен. Енді айтатын, жылда өткізетін жаздық спартакиадамыз өте жақсы, өздерінің денсаулықтарына жақсы. Сол енді емін бір деп айтуға болады, жаңа тәрбиелерін келтіреді орнына. Түзеу мекемесі енді қысқы спартакиадаға дайындалмақ. Онда шаңғы, коньки сияқты түрлі ойындар өткізіледі. Спорттық шаралар жазасын өтеушілердің денсаулығын нығайтып, салауатты өмір салтын қалыптастырмақ. Жаңабек Нарев, Олжас Қамбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бірқатар трансформаторлық станция қабырғалары граффити суреттерімен безендірілді. Қала көрінісін көріктендіруге үлес қосып жүрген Қарағанды жарық мекемесі жыл сайын өткізетін жаз энергиясы атты шығармашылық жарысын қорытындылады. Бәйге жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне бүгін қомақты қаржылай сыйлықтар табысталды. Көше суретшілері биыл 5-ші жыл қатарынан шаһарымызды қабырға суретімен көркемдеп келе жатыр. Түрлі бояудың көмегімен тарихи мәдени тақырыптарды арқау еткендердің қатарында Кирилл Ведерников те бар. Аталған жарысқа қатысу үшін ол Ресейден арнайы келген көрінеді. Санкт-Петербург қаласынан келдім. Бұл жарыс туралы досымнан естідім. Мұнда ұсынған жұмысым Қазақстан табиғаты туралы. Салт-дәстүр мен ескі қазақты байланыстырып салдым. Бұрын соңды елдеріңізде болмаған соң, бұл жұмысты Петердегі достарымның айтуы бойынша бейнеледім. Тамырын тереңге жайған тарихты насихаттау биылғы жарыстың басты тақырыбына айналды. Қатысушылардың жеңістің 70 жылдығына, Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 20 жылдығына орайластырып салған көшеде қылаң беретін қабырға суреттері тұрғындардың патриоттық сезімін оятады дейді Александр Левицкий. Оның Ұлы Отан соғысына арнап салған суреті бас жүлдеге ие болды. Тематика была военная. Биыл жеңістің 70 жылдық мерейтойы. Тақырып ауқымды, оны елемеу мүмкін емес. Берілген тақырыптардың ішінде елең еткізер соғысты таңдадым. Рейхстагты алу көрінісін көрсетуге тырыстым. Байқаудың қорытындысы бойынша бас жүлдегерге 150 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық берілді. Қатысқан барлық суретшілер облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталып, демеушілердің бағалы заттарына ие болды. Ерекше көзге түскен сурет иелеріне арнайы номинациялар тағайындалып, құнды сыйлықтар табысталды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіз.